Оқушылар, біз бүгін қазақ тілі сабағынан диктант жазатын боламыз. Диктанттың тақырыбы үй жануарлары. Мен сендерге бірінші диктантпен таныстырып оқып берейін. Тыңдап алайық. Үй жануарлары адамға көп пайда келтіреді. Жылқыны көлік ретінде пайдаланады. Оны салт мінеді. Арбаға, шанаға жегеді. Сүтінен қымыз дайындайды. Оның емдік қасиеті көп. Түйе өте төзімді. Ыстыққа, аштыққа шыдамды. Түйенің сүтінен жасалған шұбат денсаулыққа пайдалы. Сиыр, қой, ешкінің де адамға пайдасы мол. Бұлардың сүтін ішіп, етін жейміз. Біздің Қазақстан малды өлке. Енді оқушылар диктантты асықпай оқимыз, жазып алайық. Үй жануарлары адамға көп пайда келтіреді. Тексерейік. Үй жануарлары адамға көп пайда келтіреді. Келесі сөйлем. Жылқыны көлік ретінде пайдаланады. Тексереміз. Жылқыны көлік ретінде пайдаланады. Келесі сөйлем. Оны салт мінеді. Арбаға, шанаға жегеді. Тексерейік. Оны салт мінеді. Арбаға, шанаға жегеді. Келесі сөйлемді тыңдайық. Сүтінен қымыз дайындайды. Тексереміз. Сүтінен қымыз дайындайды. Келесі сөйлемді тыңдаймыз. Оның емдік қасиеті көп. Оның емдік қасиеті көп. Келесі сөйлем. Түйе өте төзімді. Тексерейік. Түйе өте төзімді. Келесі сөйлемді оқимын. Ыстыққа, аштыққа шыдамды. Тексереміз. Ыстыққа, аштыққа шыдамды. Келесі сөйлем. Түйенің сүтінен жасалған шұбат денсаулыққа пайдалы. Сөйлемізді тексеріп тыныс белгісін қояйық. Түйенің сүтінен жасалған шұбат денсаулыққа пайдалы. Келесі сөйлем. Сиыр, қой, ешкінің де адамға пайдасы мол. Сөйлемімізді тексеріп тыныс белгісін қояйық. Сиыр, қой, ешкінің де адамға пайдасы мол. Келесі сөйлем. Бұлардың сүтін ішіп, етін жейміз. Жазайық. Бұлардың сүтін ішіп, етін жейміз. Тексереміз. Бұлардың сүтін ішіп, етін жейміз. Соңғы сөйлем. Біздің Қазақстан малды өлке. Жазайық. Біздің Қазақстан малды өлке. Тексерейік. Біздің Қазақстан малды өлке. Диктантты жазып болсақ, тапсырмаға назар аударайық. Мәтіннен бірыңғай мүшелерді тауып, астын сыз.